Қарағандылық Нияз Сүндетәлиев мейірімділік ерікті қоғамы қорының жеке есепшотына 5,5 миллион теңге ақша аударды. Бұл оның еміне жиналған қаражат. Өзіне операция жасауға әлі ерте екенін ұққан Нияз бұл қаржыны мұқтаж жандарға бөліп беруге бел буыпты. Енді қыруар ақша Аружан Сайынның көмегімен науқас балалардың еміне жұмсалады. Өзі төсек тартып жатса да, талай сәбиге тіршілік сыйлаған Нияздың ерлігіне тамсанбаған адам жоқ. Бүгінгі күннің батырымен аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы тілдесіп қайтты. Қарағандылық Нияз Сүндетәлиевтің төсек тартып жатқанына 4 жылға жуықтапты. Омыртқасы сынып, мүгедек болып қалған жігітке қол ұшын созған қайырымды жандар аз болған жоқ. Асарлатып, ем-домына ақша жинады. Бірақ операция жасауға әлі ерте екенін білген Нияз жиналған 5,5 миллион теңге қаражатын мейірімділік ерікті қоғамның қорына аударуға бел буған. Эти деньги собирал весь Казахстан. Бұл қаржыны барша қазақстандықтар менің еміме деп жинады. Әрине оларға алғысым шексіз. Бірақ маған операция жасатуға әлі ертерек. Ал елімізде ақшасы жетпей емделе алмай отырған қаншама сәби бар. Сондықтан мен бұл қаржыны мұқтаж жандарға үлестіріп беруді дұрыс деп шештім. Аружан Сайынның жетекшілігіндегі мейірімділік ерікті қоғамы қоры жүздеген науқас баланың шетелдердегі белді клиникаларда емделуіне жағдай жасады. Қорға жиналған қаржының көмегімен қаншама бүлдіршін аяғынан тұрды. Нияздың бөлген ақшасы да кейін талай сәбиге тіршілік сыйларына сенемін дейді қор жетекшісі. В ближайшее самое время, в марте. Мәселен, наурыз айында 1,5 жастағы София есімді сәбиді шетелге емделуге жібереміз. Уақыты салмағы жетіп туғанмен бүлдіршін бірінші күннен бастап өздігімен демала алмайды. Оның тамағына трахеостома деп аталатын түтікше қойылған. Сол арқылы тыныс алады. Енді операция сәтті өтсе сауығып кетеді деген үміттеміз. Нияз Сүндетәлиевтің сауапты істері бұл ғана емес. Ол Қарағандыдағы сал ауруына шалдыққан балаларға да көмек қолын созбақшы. Сал ауруына шалдыққан сәбилерді дәл осындай алып-иттердің көмегімен емдеуге болады. Медицина тілінде мұны канистерапиясы деп атайды. Алайда қазір Қарағандыда мұқтаж жандарды қабылдауға мүмкіндік жоқ. Дәлірек айтсақ, ғимарат жоқ. Сондықтан Нияз жиналған қаражаттың бір бөлігін осы мақсатқа жұмсауды жөн деп шешіпті. Яғни 100 мың теңгеге 1,5 айға бос тұрған ғимаратты жалдап алған. Енді онда келешекте науқас балалар емделетін болады. Ардақ Асылханұлы, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Дәл осы сюжет эфирге әзірленіп жатқанда қуанышты хабар жетті. Үндістандағы белді клиникалардың бірі Нияз Сүндетәлиевке тегін медициналық тексеру жүргізіп, оңалту курсынан өткізуге дайын екендіктерін мәлімдеді. Жол шығынында өз мойындарына алмақшы.